Атырауда көрнекі ақпараттар мен жарнамадағы тіл заңдылығы атты дөңгелек үстел өтті. Облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы ұйымдастырған жиынға тіл жанашырлары мен қоғамдық кеңестің халықаралық қазақ тілі қоғамы облыстық филиалының тіл оқу әдістемелік орталығының жарнама шығарушының өкілдері мен кәсіпкерлері қатысты. Жиында қала көшелеріндегі жарнама тақтайшаларындағы жарымжан жарнамалардың жайы талқыға салынды. Мемлекет басшысы өткен жылдың соңында қол қойған өзгерістің бірі тіл туралы заңға қатысты. Заңның 21-ші бабына толықтырулар енгізіліп, қолданылу аясы кеңейді. Бұрын нысан атаулары, көрнекі ақпаратты орналастыру тәртібі басқа болды. Жеке меншік иесі қос тілде ақпарат беру тиісті болған, енді кәсіпкерлік субъектілері мен кәсіп иесіне екі тілде жазу міндеттелмейді. Енді мемлекеттік органдардағы маңдайша жазулары бәрі бұрынғысынша тілде екі тілде жазылады. Өздеріңіз білесіздер, өткен жолғы семинарда айттық, Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 21-ші бабына өзгерістер енгізілді, толықтырулар енгізілді деп. Соның ішінде жаңағы мәтінді бұрын мемлекеттік тілде және орыс тілінде жазылады деп көрсетілген болса, енді мемлекеттік тілде қажет болған кезде орыс тілінде және немесе басқа тілдерде орналастырылады деп көрсетілген. Мұның артында қандай мәселе тұрған түсініп тұрсыздар ғой. Мәтіндеріңізді тек бір тілде, мемлекеттік тілде ғана жазып қоюларыңызға болады. Тіл жанашырлары қаладағы кәсіпкерлік нысандарына тіл туралы және тұтынушылардың құқығын қорғауда ескертпелер беріп, заңнама талаптарын түсіндірді. Қаладағы сауда үйлері мен мемлекеттік мекемелердегі тіл туралы заңдылық сақтала бермейтін бүгінгі отырыста айтылды. Мәселен, қарапайым дүкен маңдайшаларындағы жазулар мен ас мәзіріндегі атаулардың өзі де мемлекеттік тілде жазылмайды. Мемлекеттік тілге немқұрайлы қарап, айтылған ұсыныс тілектер мен ескертулерді елемей, қарсылық танытатындар да бар. Айтылған сын ескертпелерге құлақ аспайтын мемлекеттік ұйымдар мен сауда субъектілерін атқарушы органға тіл туралы заңның 75-ші бабы аясында жауапкершілікке тарту жөнінде ұсыныс айтылды. Бағанада айтылып жатыр ғой, деректемелер мен көрнекіліктерге байланысты. Осы уақытқа дейін бұзушылықтардың барлығына біздер акция ретінде дедік, жалпы тексеріске бара алмаймыз, сондай бізде құзыреттілік жоқ. Дегенмен де бұзушылықтарды көре тұрып, акция ретінде сізге әдістемелік қолдау көрсетуге келдік деген мәселелермен біздер барған болатынбыз, бірақ бүгінгі күні өздеріңіз көріп отырғандай біздің мәселені бұл шешпеді. Яғни ендігі ретте бізде басқармаға шағымдар көп түсуде, әсіресе мына кафе, ресторан бизнесіндегі ас мәзірлерге байланысты. Егер шағым біздің мекемеге түскеннен кейін, осы биылдан бастап біздер әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 75-ші бабына сәйкес біздер іс қозғауға мәжбүрміз. Соны ескерткім келеді, әсіресе кафе, ресторан бизнесінде кәсіпкерлер болса, қазірден бастап мәзірлеріңізді ретке келтіріп қойсаңыздар. Жаңағы айтқан тіл туралы заңнаманың 21-ші бабына сәйкес, қандай ма болсын көрнекілік, оның ішінде хабарлама, прескурант, мәзір, я тағы басқа дүниелер қазақ тілінде өтіріп қажет болған жағдайда өзге тілде ресімдеуге болады делінген. Сондықтан да заң талаптары сақталуы керек. Егер де заң талабы сақталмай, сіздерге де орындарға, әсіресе кафе, ресторандарға бізде тұтынушылар көп барады, иә? Мәзірлік сол шағымдардың көбеюіне байланысты біздер іс көтеріп отырмыз қазір. Сонымен қатар облыстағы нотариаттық қызмет көрсетуші нотариустар мемлекеттік тілде қызмет көрсетуде өте төмен көрсеткіш көрсетіп отыр. Биылғы 6 айда облыстағы нотариалдық қызмет көрсетушілер бар болғаны 3000-нан аса құжатты қазақ тілінде жүргізген. Нотариат білікті құқықтық заң көмегін көрсететін институт болып табылады және нотариаттық іс-әрекеттері осы нотариат туралы заңның 5-ші бабына сәйкес тіл туралы заңнаманың талаптарына сәйкес жүргізіледі делінген. Алайда осы мониторингтің қорытындысы бойынша қазір Атырау облысы 22,5% болып отыр. Мемлекеттік тілдің үлесі нотариаттық құжаттардағы. Бұл өте төмен көрсеткіш. Себебі Атырау облысында 93% қазақтар мекендейтін өлкеде нотариаттық іс-әрекеттің бұндай көрсеткіш болуы өте төмен. Мамандар мемлекеттік жазу мен сөйлеу білу заман талабы. Алдағы уақытта да мемлекеттік тілді қолдану аясы мен заңдылығы арта түсетін болады. Серік Жексенбайұлы, Тілек Қабылғұмаров, жаңа қызметі.